саламатсыздарбы курметтүү көрөрмендер 37-сеп 10-сынып алгебра мектеп баспасы және осы матем мектеп каналында 10-шы сыныптын башка да эсептерин чыгаруу жолдору бар бжб тжб жумыштары да бар керекті плейлисттин ичинен тауып көрсөңүздөр болады казыркы эсебибиз y-тин x-куб функциясынын графигин колдонуп бир координаталык жазыктыкта және осы берілген функциялардын графигин салу керек Ошымыз бірінші кесте құрып, y-тен x куб функциясын графигін салып аламыз дәптерге. Ол үшін x-ке мәндер беріп, y-ті табамыз. Бірінші минус 2-ні берсек, x-қа мұнда минус 2-ні 3 дәрежесі минус 8 болады y. Және x-қа минус 1-ді берсек, y-іміз минус 1 болады. 0-де 0 болады. 1-ден берсек, x-қа 1-дің 3 дәрежесі 1 болады. 2-нің 3 дәрежесі 8 болады. Осы кесте толтырып, осыны координаталық жазықты нүктелерді белгілеп сызықпен қосып графигін саламыз. Енді мұнда мен графигін сап қойған, мұна бізде y-тен x куб функциясының графигі. Оны енді бірінші мен 0-ден 0-ді белгіледім. Келесі минус 1-де минус 1 мысалға мұна жеріміз минус 1 болса. Мұна жердегі минус 1-мен қиылсады екеуі. Осы жерге нүкте қоямыз және минус 2-де 8 мына жерге нүкте қоямыз және 1-де 1 мына жеріміз 1 болса ол мұнда қиылысады да мына жеріміз 1-де 1 нүктесін саламыз бірінші нүктені белгілейміз және 2-де 8-ді белгілейміз сөйтіп сызықпен қоссақ бізде осындай график шығады y-тен x куб функциясының графигі енді осы графикті қолданып функциялардың графигін салайық және бірінші екіншісін салайық бірінші біріншісінде бізде y-тен x куб минус 3-ті салу керек екіншісінде бізде y-тен x куб плюс 3-ті салу керек етін және ортадағы тұрған y-тен x куб функциясын графигін қолданамыз және бізге мынандай ереже берілген y-тен fx-тан плюс n мұндағы n тесті r функциясын графигін алу үшін y-тен fx функциясын графигін y өсі бойымен n оң сан болғанда жоғары, n теріс сан болғанда төмен қарай модуль n бірлікке жылжыту керек деген. Енді бізде fx-тің функциясы ол x куб осы функциян демек минус 3 болғанда төмен қарай 3 бірлік жылжытамыз әр бір нүктесін. Мысалға мен координаталық жазықтықтың бас нүктесі өтетін 0-ден 0 нүктесін. Бұл бізде y-тен x кубтың кетисті нүкте болса осыны біз y-тен x куб минус 3 функциясын алу үшін на x сақталады өзі өйткені бізде y өсі бойымен жылжыту болып жатыр тек қана өзгеретіні y координатасы сонда 0-ге біз 3 бірлік төмен түсіреміз демек 0-ден азайтамыз сонда 0-ден минус 3-ке көрсетті мында графиктен көрініп тұр мына жеріміз бізде 0-ден минус 3 мына бізге төмен жағы y-тен x куб минус 3 функциясының графигі әр бір нүктесін жаңағы сызған төмен қарата 3 бірлік түсіреміз мысалға тағы бір мысал келтіре салайын мысалы 1-де 1 нүктесін бір қалады, y-тен 1-ден 3-ті азайтамыз, минус 2-ге өшеді демек. Мына жеріміз 1 болса, ол мұнда минус 2-ге көшеді. Ал 2-де 8 нүктеміз, 2-де қалады орында, 8-ден 3-ті азайтсақ, минус 3, 2-де 5-ге көшеді, мұнда көрініп тұр ол, 2-де 5. Мына жерге келеді. Осылай әрбір нүктені жаңағы белгілеген y өсі бойымен клеткалар арқылы 3 бірлік түсіріп түсіріп жаңағы негізгі нүктелерді сызықпен қоссақ бізде y-тен x куб минус 3 функциясының графигі шығады ал енді y-тен x куб плюс 3 функциясының графигін салу үшін жоғары қарта y өсі бойымен 3 бірлік көтереміз сонда бізде y-тен x куб болса 0-ден 0 нүктесі ол көшеді демек 0 тұрады y-тен бойымен болғандықтан
Y қана өзгереді 0-де 3 нүктесіне көшеді. Мұнда да көрініп тұр, графикте 0-де 3 нүктесіне көшіп тұр. Симметрия осы. Мынау бізде жоғары жағындағы Y-те x куб плюс 3 функциясының графигі. Енді басқа нүктелерімді көрсетейік. 1-де 1 нүктесі сонда көшеді. 1 тұрады. Y осы бойымен болғандықтан Y қана өзгереді. 1-ге 3-ті қоссақ 1-де 4-ке көшеді. 2-де 8-іміз 2 тұрады, 8-ге 3 қосылады, 2-де 11 нүктесіне көшеді. Осылай басқа нүктелерінде асақ болады. Мысалға, минус 1-де минус 1 нүктесі, минус 1 тұрады, минус 1-ге 3 қосылады, минус 1-де 2 нүктесіне көшеді. Ал минус 2-де минус 8 нүктесі, минус 2-де минус 8-ге 3 тоғысақ, минус 5 нүктесіне көшеді. Осылай әрбір нүктесін жоғары не төмен жылыстып керекті графикті алсақ болады. Біз Y-ден x куб минус 3 функциясын графикін алу үшін әрбір нүктен төмен қарта 3 бөлігі жылыстық. Ал Y-ден x куб плюс 3 функциясын графикін алу үшін әрбір нүктесін жоғары 3 бөлігі жылыстық. Және үшінші төртіншісі басқа ережемен салынады. Бізде үшіншісінде Y-тен x минус 4-тің кубы, төртіншісінде Y-тен x плюс 4-тің кубы графиктерін салу керек еді. Мына бізде Y-тен x куб функциясының графигі. Және бізде мынандай анықтама берген Y-тен f x плюс n-нан мұндағы n тестер функциясының графигін алу үшін Y-тен f x-тан функциясын графин, ox өсі бойымен n оң сан болғанда солға, n теріс сан болғанда оңға қарай модуль n бірлікке жылжыту керек. Енді оны қалай түсінеміз? Демек, мұнда жақшан ішінде ол көп болса жаңа бізде Y-тен x-тің өзі өзгеріп атыр, мұнда алдыңғысын әшін қосу үш, азайту үш етін, ал мұнданы функцияның өзіне азайтып қосылып атыр. Демек, аз айтқанда оңға, қосқанда солға жылыстамыз. Демек, минус 4 болса, 4 бірлік біз оңға жылыстып атырық. Және, x өсі бойымен. Алдыңғыда бізде Y-тар өзгерсе, бұл жолы X-тар өзгереді. Мысалға, бізде Y-тен X көп болса, мұнда келесі алуымыз керек. Y-тен X минус 4-тің көбі. Мұнда біріншісі, мысалға, 0-ден 0 нүктесі. Ол 0-ге 4 қосылады, азайту болғанда. 0-ге 4-ті қоссақ, 4-ті 0 нүктесіне көшеді. Бұл жолы тек қана өзгеретін x-і. Y-ге сол күйде тұрады, өйткені бұл x өсі бойымен жылжыту болып атыр. Мысалға, 1-де 1 нүктесі Y-ге тұрады да жылжытыны. Мұнда біз 4-ті қосамыз, 1-ге 4-ті қоссақ, 5-те 1 нүктесіне жылжыт демек. Мұнда да көріптің 5-те 1 нүктесіне жылжиды. Ал 2-де 8 нүктесі, Y-ге тұрады 8 болып, мұнда 4 тоқсамыз, 6-да 8-ге жылжиды. Тағы сол сияқты минус 1-де минус 1 нүктесі, Y-ге тұрады минус 1 болып, мұнда бізде минус 4 болғандықтан керісінше қосады, минус 1-ге 4-ті қоссақ, 3-те минус 1-ге жылжиды. Осылай-осылай басқа нүктелерін де алсақ болады. Сонымен бізде оңға қарай жылжытып аламыз. Ал Y-тен x плюс 4-тің кубы болса, керісінше солға жылжытамыз. Мынау сонымен бізде Y-тен x минус 4-тің кубының графигі етінді. Оң жақта алынау бізде Y-тен x плюс 4-тің кубы графигі. Бұл жағдайда керісінше азайтамыз. Сонда бізде мысалға Y-тен x көп болса, алуымыз керек Y-тен x плюс 4-тің көбі. Онда 0-ден 0 нүктесі бізде. Есі орында тұрады. Y-ге x-ы ғана өзгереді, өйткені бізде x өсі бойымен n оң сан болғанда солға, n теріс сан болғанда оңға қарай
модулин бүлікке жылжыту керек делінген. Демек 4 бүлік болса 0-ден 4-ті азайтсақ, минус 4-ден 0-ге жылжиды. 0-ден 4-ті азайттық сонда. Бірінші координата, x-тік координатасынан. Ал 1-де 1 нүктесі бізде, 1-ден 4-ті азайтсақ, минус 3-де 1-ге жылжиды. Ал 2-де 8-іміз бізде. Сонымен 8 орында тұрады. 2-ден 4-ті азайтамыз. Минус 2-ден 4-ті азайтсақ, минус 2-де 8-ге жылжиды демек. Ал минус 1-де минус 1-іміз бізде. Минус 1 орында тұрады бізде. Егер x өзгереді. Минус 1, минус 4, минус 5-де минус 1 болады демек. Ал минус 2-де минус 8-іміз біздікі. Минус 8-ді жазып қойсақ болады. Егер өзгермейді, онда минус 2, минус 4, минус 6-да минус 8-ге жылжиды. Демек, 10-ға қартай жылжиды әрбір нүктесі. Осылай жылжыту туралары арқылы берілген графиктерді сыздық. Және егер бір координаталы жазып тастатын болсақ, мынау бізде ортадағы тұрған y-тен x көрінетін төмен қартай жылжығаны бізде 3 бірлік, y-тен x көп минус 3, ал жоғары жылжығаны бізде мынау қызылы y-тен x көп плюс 3 етін. Ал мына 10-ға жылжығаны бізде y-тен x минус 4-тің көбі графигі, ал солға жылжығаны бізде y-тен x плюс 4-тің көбі графигі. Сонымен берілген графиктерді салдық. Және мынандай бір логикалық есепті шығарып көріңіздер. Сіріңке шырықтармен жасалған екі шырпыны жылжыту арқылы теңдікті дұрыстау керек. Бізге бергені 4 қосу 6 10, сол жағында 10 жағында 9 дұрыс емес теңдік. Осында есептердің шешімдерін көрсеңіздер логикалық, көремдесеңіздер, екінші каналға тіркелсеңіздер болады. Каналы деген жерде логика басқа тарғыш каналы деп тұр. Немесе описаниядан көрсеңіздер болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.